Сәлем, достар! Бүгін біз сіздерге арықтаудың ең оңай және тиімді жолдарын айтатын боламыз. Диета – барлығына оңай беріле бермейтін арықтаудың ең қиын тәсілі. Қазіргі ғылымның дамыған заманында арықтаудың мыңдаған әдістері мен тәсілдері бар. Бүгінгі біз айтатын арықтаудың ең оңай жолдары сіздің денсаулығыңызға ешқандай зиян келтірмейді. Егер сізге арықтаудың ең оңай жолы қызық болса, біздің осы видеомызды мұқият тыңдаңыз. Кеңестерді тыңдамас бұрын, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Нөмірі бірінші кеңес. Дене жаттығуларын күнделікті үзбей жасау. Бір орында отырып, тек тамақ ішіп арықтау мүмкін еместігін дәйдай басқан бала да біледі. Күнделікте денеге арналған жаттығулар ас қорыту процесін жақсартып, денеңізді сымбатты етеді. Жаяу жүру және жүгіру артық калориядан құтылуға жұмыс жасайды. Ерінбеңіз, дене жаттығуларын үнемі жасап отырыңыз. Су. Суды жиі ішу сіздің тәбетіңізді басып, белсенділігіңізді арттырады. Тек газдалған суды ішуден бас тартыңыз. Себебі газдалған сусының құрамында қант мөлшері өте көп және аштықты күшейтеді. Қант пен нан. Қанттың пайдасынан зияны көп екенін барлығымыз білеміз. Тәттіге құмар болсаңыз, уақытша формаға келгенше олардан бас тарта тұрыңыз. Нанға келер болсақ, нанның құрамындағы заттар салмақты оңай жинауға әсер етеді. Сондықтан да тәтті құмар немесе нан соғар болсаңыз, уақытша формаға келгенше олардан бас тарта тұрыңыз. Бірнеше күннен кейін ішіңіз кішірейіп, салмағыңыздың түскенін байқайтын боласыз. Тамақтанар алдында жарты сағат бұрын өй тазартқыш немесе түйметақ ромашка, жалпыз шайын ішіңіз. Осы шайлар асқазан жұмысын жеңілдетіп, метаболизмді жылдамдатады. Белсенді көмір. Егер де мөлшерден тыс тамақ жеп қойған болсаңыз, сізге белсенді көмір көмекке келеді. Салмағыңыздың әрбір 10 килограммына бір таблеткадан күніне 3 мезгіл белсенді көмірді қабылдаңыз. Белсенді көмір іштегі тұрып қалған қоқыстарды және артық заттарды шығарады. Достар, сіздерге бүгінгі біздің кеңестеріміз ұнады деген сенімдеміз. Егер де қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменге қалдырыңыз. Сонымен қатар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз.